Армағайын жетсу арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар, студияда Жадыра Серікқызы, сурдоаудармада Марат Жұмабек. Бүгін көретіндеріңіз. Бүгін облыс әкімі Шонжыда қоғамдық қабылда өткізді. 30 адамды тыңдап, елдің мұң мұқтажын анықтады. Кербұлақ ауданында биыл 53 нысан күрделі жөндеуден өтеді. Жұмыспен қамтудың жол картасымен барлығы да жыл соңында аяқталмақ. Мектебіміз жарқырасын деп, бала-шағамыз жақсы жерде оқысын деп. Балқаш көлінде шомылу маусымы басталды. Онға жуық демалыс орны туристерді қабылдай бастады. Тұңғыш президент коронавирус шықтырып оқшауланды. Нұрсұлтан Назарбаев бірақ жұмысын қашықтан жалғастыруда. Елбасының сырқаттануына орай мемлекет басшысы Твиттер парақшасына жазба қалдырды. Өкінішке қарай коронавирус біздің тұңғыш президентіміз елбасыны да айналып өтпеді. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың тезірек сауығып кетуін тілеймін. Ол рухы мықты адам, оның бүкіл өмірі күреске толы. Сондықтан ол бұл сынақты да жеңіл еңсереді деп сенемін. Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаев. Ел іргесін нығайтып, мемлекеттің қалыптасу жолында елбасының еңбегі ерен. Оны халық білет, ұмытпайды. Қайсысында қолдап, тілекші болып отырады. Нұрсұлтан Әбішұлының бүгінгі аты жаман дертті жұқтырғанда ешкімді бейжай қалдырмады. Әр қазақстандық тұңғыш президенттің сауығып, ортаға оралуын тілейді. Бізге осының еңбегі аян. Көзіміздің алдында, өйткені біз осымен бірге жүрдік. Әрбір айтқан сөзі, әрбір шаруаға басшылығы, қиындықтарда бізді алып шыққан кезеңдерің бәрі. Оғысының еңбегі елімізге сіңдірген жеткілікті біргісі дей. Жалпы осы ауырып атқан Қазақстанның халқын, алғашқы президентіміз елбасы Нұрсұлтан Әбішұлының тезірек жазылып, қатарға қосылып, осы еліміздің жақсы күндерге жетуіне куә болса екен, осы ары қарайда елімізге өзінің септігін тигізе берсе екен деген ниеттеміз. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев жетісу жастарына деген ықыласы өте ерекше болып табылады. Олай дейтініміз осы республика көлемінде жетісу жастарына жастар ресурстық орталығының ғимаратын бірден бір болып республика көлемінде бірінші болып салып берген болатын. Және де бүгінгі естіп отырған жаңалығымыз барлығымызға бір ауыр соққы болып тиді. Және де осы індетті елбасымыз тек қана денсаулығы мықты болып жеңіп шығатынына біз кәміл сенеміз. Ел мұң мұқтажын тыңдады. Бүгін Алматы облысының әкімі Амандық Баталов Шонжыда қоғамдық қабылда өткізді. Алдын ала хабарламаға сәйкес аймақ басшысымен кездесуге 30 адам жазылыпты. Әрбірін мұқият тыңдады, талап өтініш шағымдарын тізіп алды. 30 адам 30 түрлі мәселе, қуантарлығы қоғамдық сана өскен. Сұрақтар мазмұны жеке емес, ортақ мүдделерге саят. Әкім алдына алғашқы енген Тілепжан Рахмаев, эпидемиолог, Шонжыдағы локатор станциясының тұрғындар ағзасына залалы туралы дабыл қағып келеді. Соңғы 10 жылда зиянды қондырғыны бұзып тастауды талап етіп, әкімдікке сан кіріпті. Құлақ асқан ешкім жоқ. Практически ана селитетный зонаның ортасында қалу. Қазір телевизор көрсе де, компьютерде балалар не қылатын болса, соның бәрін де памяти. Потом он незаметно влияет на здоровье. Вы подготовьте письма. Я сейчас с министром обороны переговорю. Хорошо? Нұрмұхамбет Ариповта облыс әкімінің өзі келгеніне қуанышты. Бет-бе-бет айтылса, өтініші тез шешілуінен үмітті. Солай болды да, сұрағаны аудан орталығы көшелерін толыққанды жарықтандыру. Шонжыда бұл жұмыстар жүрген, бірақ қамтылмаған қараңғы тұстары көп. Біздің поселкада жоғарыда жаңа салынған поселка. Енді былтыр 3 көшеге свет тартылған. Қазір 4 көше бар да, свет жоқ. Біз әр қайсымыз бір үйді бірге үйге қосып алған. Енді біздің сұрағымыз сіздің соған кішкене көмегіңіз болса. Амандық Ғабасұлы шұғыл түрде анықтап, жобалық сметалық құжаттарын жасауға тапсырма берді. Қажетті қаржы облыс бюджетінен бөлінеді. Сразвитием, чтобы дальше тағы үйлер салынады.
Ауданда бала туу жоғары. Әсіресе 2015 жылы туған балалар көп. Келер жылы тегіз бірінші сыныпқа барады. Ал шоншыдағы мектептер мұндай лекті қабылдауға қауқарсыз. Мәселен, Гауқар Шалабаева ұстаздық ететін мектеп 900 орындық. Қазірдің өзінде 2000-ға жуық бала оқиды. Үш ауысыммен. Осы біздің мектепте биыл жылы 1993 бала оқу жылы бітірді. Оның ішінде 69 ғана түлек. Енді осы биылғы жылы бірінші сыныптарға біз 8-0 сынып болған. На бала саны көбейіп, сыймай жатыр. По пристройке или еще что-нибудь? Или блок начальник класса пристроить? Мына орынбасарым займется. Заманына қарай амалы, карантинге қарай өзге ауыл тұрғындар үшін онлайн қабылдау ұйымдастырылды. Бірі Шонжыдан Шалғай, Шошанай ауылы. Тұрғындары бау-бақша суынан тарғып жүр. Жолдарда жөндеуді қажет етеді. Мынау су ағатын жүйелер ұзындығы 17 000 километр. Оған бәріне мен жыл сайын 2-3 миллиард теңге бөліп, жобаларын бәрін жасап қойдым. Сіздердің Ұйғыр ауданы сол жобаның бірінші этапына кіріп атыр. Осы жерге Ұйғыр ауданында көп ирригация жағынан жұмыс жасалады. Әкім асықпады, асықтырмады, әр тұрғынды мұқият тыңдады, өзіне түртіп алды. Жергілікті атқарушы органдарға тиісті нұсқау тапсырмалар берді. Орындалсын, қатаң қадағалайтындығын ескертті. Гүлжанат Мақұлжанова, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Дені сау ұрпақ ел келешегі. Ұйғыр ауданындағы жұмыс сапарында облыс әкімі Шонжа ауылындағы дене шынықтыру сауықтыру кешенінің құрылыс барысымен танысты. Бұл нысан Қазақстан тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың тапсырмасымен салынған елдегі 100 дене шынықтыру сауықтыру кешенінің бірі. Құрылысына 1 миллиард 200 миллион теңгеден аса қаражат бөлінген. Елбасы бағдарламасы ауылдық жерлердегі спорттың дамуына қуатты серпін берді. Бүгінде облыстың 8 ауданында дене шынықтыру сауықтыру кешендері салынып жатыр. Бірі Шонжы ауылында қолға алынған. Соның зданиямыз мағым не? Бұл резервуарымыз 250-ден 500. Біз қойып қойдық. Анау көрініп тұр аяқта. Мына скважина, екі скважинамыз құмырт алып, зданияға уже су кіргізіп қойдық. Құрылысының лидер компаниясы жүргізіп жатыр. Қазірдің өзінде 60% жұмыс атқарылды. Мердігер компания өкілдері нысан мерзімінен кешіктірілмей беріледі деп отыр. 2019 жылы ноябрь айында бастадық. Қатлаған қазу жұмыстарын жаңа жылдан кейін 2020 жылы қаңтар айынан бастадық. Бөлінген ақша бізде 415 миллион асып ойыны. Общий стоимость объектісі 1 миллиард 192 500 сол ақша бөлінген. Қазір бізде құрылыста істеп атқан адамдардың саны 83, 60% осы жергілікті Ұйғыр ауданының тұрғындары. Облыс әкімі құрылыс нысанын аралап, сапасын оң бағалады. Өз горизонтальный армирование делать, это сердечник заливаем, да? Качественно. Тәжірибелі құрылысшы ретінде білгенімен бөлісті. Ғимараттың қасбетін жасау мен абаттандыруда ұсынысын айтты. Жақсы ағаштарды беріңдер. Чтобы не менее 3 метров хороший сосновый лиственный ущердегі адаптированный. Қалайма? Көкшөп, газон, бәрлігі, чтобы было посевчено. Құрылыс жүйелі жүргізіліп жатыр. Жұмыс күші де, құрылыс материалдары да жеткілікті. Жаңа спорт ғимараты жоспар бойынша келер жылдың қаңтарында пайдалануға беріледі. Жазира Исаева, Азат Жұмаханов, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Елімізде демалыс күндері шектеу шаралары күшейтіледі. 20-21 маусым күндері бірқатар өңірде карантиндік талап қатаңдатылады. Бұл туралы бүгінгі үкімет отырысында мәлім болды. Мемлекет басшысы тапсырмасына сай ел үкіметі эпидемиологиялық жағдайды тұрақтандыру бойынша қосымша шараларды қарастыруда. Яғни Нұр-Сұлтан, Алматы, Қарағанды, Шымкент, Павлодар және Екібастұз қаласында жүріп тұру шектеледі. Ірі сауда орталықтары жабық, азық-түлік және азық-түлік емес дүкендер, базар мен фитнес орталықтарының қызметі уақытша тоқтайды. Ал 65 жастан асқан тұрғындарға үйден шығуға тыйым салынады. Қазір елдегі жағдай күннен күнге ушығып барады. Індеттің таралу қарқыны жоғары. Азаматтардың салғырттығы бейғамдығы салдарынан болып отыр. Біз енді халықтың өз қауіпсіздігі үшін қатаңдатылған режимге көшеміз. Санитарлық талап күшейтілмей, жағдай оңалмайды.
Облыстағы жолдардың 84% қанағаттанарлық деңгейде. Биыл 510,6 шақырым жол жөндеу жоспарланып отыр. Бұл жөнде көліктегі қауіпсіздікті қамтамасыз ету бойынша комиссияның отырысында айтылды. Бейне байланыс жиынында автомобиль жолдарындағы қауіпсіздікті қамтамасыз ету мәселесі көтерілді. Жолдардағы құрылыс, қайта жаңғырту және жөндеу жұмыстары мен ауыр салмақты көлік құралдарының қозғалысы талданды. Жалпы өңірде 12 көпір күрделі жөндеуден өтеді. Оған 134 адам, 53 техника бірлігі жұмылдырылады. Облыс жолдарының 367 шақырымына орташа жөндеу қосымша 34,8 шақырымда құрылыс және күрделі жөндеу жұмыстары өтпек. Бұл шараларға бюджеттен 27 миллиард теңгеге жуық қаражат бөлінген. Жиын соңында Ләззат Махатұлы жолдардағы қауіпсіздік бойынша кешенді шараларды одан әрі жалғастыруды міндеттеді. Сын ескертпелер ескерілетінін айтты. Ескертпелері аудандарға. Соның бәрі секретариат арқылы тиісті іс жоспар дайындалып, хаттама толтырылып, тиісті мекемелерге, мекеме басшыларына таратылатын болады. Облыс орталығындағы 12 ірі сауда үйі жабылуы мүмкін. Бұл туралы Жетісу медиа алаңында өткен жиында облыстық әділет департаменті мамандары мәлімдеді. Басты себеп сауда ғимаратында өрт қауіпсіздік талаптарының сақталмағандығы. Бұл заң бұзушылық үшін демеу шаған жауапкершілігі шектеулі серіктестігі айыппұлын төлепті. Әрқайсысы 100 айлық есептік көрсеткіш көлемінде. Енді атаулы мекемеге тиесілі ғимараттар қауіпсіздік нормаларына сәйкестендірілуі қажет. Талап орындалмаса, нысандар жабылып, 7000-нан аса адам жұмыссыз қалуы мүмкін. Талдықорған қаласының тұрғындарына және де осы аталып отырған жауапкершілік шектеулі серіктестігінің басшыларына айтатындарымыз осы өрт қауіпсіздік нормаларының қателіктерін тез арада жоюларын сұраймыз. Алдағы уақытта қателіктер жойылмаған жағдайда сот орындаушылар тарапынан аталып отырған жауапкершілік шектеулі серіктестіктеріне тиесілі сауда үйлері 3 ай мерзімге тоқтатылатын болады. Біраз талаптар жаңағы болған нарушениялар, сол бойынша соттың шешімі шыққан орындау жайлы. Біз өз тарапымыздан бүгінгі күні 99% орындадық, 1% қалып отыр, қалған 1% шешіп жатырмыз. Бүгінгі күнге сұрайтынымыз местный исполнительный органнан, әділет департаментінен жаңағы сауда үйлерін жаппаса. Қаратал ауданында қазір 60-тан аса нысан күрделі жөндеуден өткізіліп жатыр. Жұмысына 200-ге жуық адам тартылған. Бұл жұмыспен қамтудың жол картасы бойынша қолға алынған игі істер. Барысын Нұр Отан партиясы облыстық филиал төрағасының бірінші орынбасары бақылап қайтты. Пушкин атындағы орта мектеп Үштөбе кентіндегі байырғы ғимараттың бірі 1100 оқушыға арналған іргетасы 1983 жылы қаланған. 20 жылдан соң жылу жүйелері жаңартылды, ал күрделі жөндеу жұмыстары енді ғана жүргізіліп отыр. Жанболат Жүргенбаев құрылыс жұмыстарын көріп, жауаптыларға салғырттық танытпау керектігін ескертті. Мына жер үзілет, бітті. Бүкіл школа обесточена. Попробуй, найди потом это. Не найдете. Зато вы знаете, что схемасын берген күнде от стены 20-30 сантиметр нельзя трогать. Там кабель проходит, да? При разрыве, чтобы прозвон жасағанда, вот значит, в этом участке можно скрывать. Бұл білім шаңырағын күрделі жөндеуге бюджеттен 933 миллион теңге бөлінген. Жұмыспен қамтудың жол картасы бойынша 120 адам жұмыс істейді. Мердігер ұйым оқу маусымы басталғанша құрылысты аяқтаймыз дейді. Аяқталу мерзімі қараша айы 15-і. Бірақ біз осы ана учебный блок пен мына административный блокты 25 тамызға дейін бітіруге тырысайын деп тұрмыз. Осы алдында благоустройствосын бәрін бітіріп 1 сентябрьде штаб балалар оқуға барғанда ешқандай кедергі болмас. Жақында қала тұрғындарына жаңа аула қолданысқа беріледі. Айшықты жоба Шаңырақ шағын ауданында жүргізіліп жатыр. Бітсе спорт, балалар ойын алаңы тұрғындардың көз қуанышы болады. Кешкі серуендеу орнына айналады. Аула көріктендіру бойынша жағы бөлінген қаражат 90,678,000 теңге. Оның мінекей мамыр айында басталды. Не бойынша жоспар бойынша біз осы тамыз айының аяғында аяқтаймыз. Ал енді жағы 40
қазан айларында көгалдандыру басталады. Балпық округіне қарасты Жаңаталап ойын ауылы мектебінің ішкі әжетхана құрылысы да жалғасуда. Ал Ұмтыл ауылындағы мектептің күрделі жұмыстары 42-те аяқталады. Мұнан бөлек округтегі бірнеше көшені асфальттау жоспарда. Жұмыспен қамту жол картасы бойынша 9 объекті жұмыс істеп жатыр. Оны атап өтетін болсақ, мектеп 3 мектепте 9 көше жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Оның 4-теуі Оян ауылында, 5-теуі Жаңаталап ауылында. Мамандардың мәліметінше атаулы бағдарлама аясында 787 жаңа жұмыс орнын ашу жоспарланған. Халықты жұмыспен қамту орталығы арқылы 400 азамат жұмысқа орналастырылады. Жалпы қазір 61 жоба бойынша 190 азамат жұмыспен қамтылған. 63 нысанның жұмыстарына байланысты ақша бөлінген болатын бюджеттен. Барлық сомасы 3 миллиард 148 миллион теңгенің көлемінде болып отыр. Атқарылып жатқан жұмыстар Қаратал ауданының әкімшілігінің күнделікті бақылауында ұстап, күнделікті қарап отырмыз бізде. Рахат Рахымжанов, Абылай Құттықбай, Жетісу арнасы. Қазір Жетісу өңірінде жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы қарқын алды. Бір ғана Кербұлақ ауданында 53 нысанға күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Барлығы да жыл аяғына дейін аяқталмақ. Бұл жобаға ауданның 150-ден аса тұрғыны қамтылған. Сарбастау ауылында құрылыс қызу. Мынау 1978 жылы салынған мектеп. Үш қабатты ғимарат бүгінге дейін күрделі жөндеу көрмеген. Биыл жұмыспен қамтудың жол картасымен 417 миллион теңге бөлінді. Маусымның басы мердігер компания дереуске кірісті. Жұмыс бастап жергілікті 40 азаматты жұмысқа тартты. Мына школымызға ремонт кіргелі бері өзіміздегі мына үлесімізді қосып атырмыз. Еңбегіміз сынсын деп. Мына мектебіміз жарқырасын деп, бала шағамыз жақсы жерде оқысын деп, бір жағынан бұл жұмыс ауыл тұрғындарына. Жұмысымызды істеп, ақшамызды алып, ризашылығымызды білдіріп. Ең басты соғы балалар жаңа мектепке кіргендей болып, жаңа ремонтпен келеді, жақсы болар. Ауданда мемлекет бағдарламасымен осы жылы 7 жоба іске аспақ. 13 елді мекеннің кірме және ішкі жолдарына жөндеу жұмыстары жүргізіліп, 42 айының аяғына дейін толық асфальт төселеді. Алтынемел ауылдық округіне қарайтын Тастыбастау ауылының да кірме жолы тегістеліп жатыр. Ал Алтынемел ауылының барлық көшесі толық аяқталған. Стадиондарымыз бар. Қоғалы ауылындағы 2 стадион күрделі жөндеуден өтіп жатыр. Соның кейін жол жөндеу жұмыстары күрделі жөндеуден өтіп жатыр. Жаңа өзіміз енді аралап шыққандай осы Сарбастау ауылының өзінің жолы ішкі жолдарының бәрі түгел күрделі жөндеуден осы жұмыспен қамту жол картасы 20-20 бағдарламасы бойынша аяқталып бітті. Бұл аймақта сонымен бірге халықтың әл ауқатын көтеру де назардан тыс қалмапты. Еңбек бағдарламасымен кәсіп ашып жатқан азаматтар бар. Биылғы 5 айда 4 адам 15 миллион теңге шағын несие алып іс бастаған. Солардың бірі Нұрасыл жеке кәсіпкерлігі. Ағайынды Қайрановтар Сарыөзек кентінде 40 сотық жерге шеберхана салған. Онда темір ағаш бұйымдарын жасайды. Бізге енді халық оның кейін жаңағы Қорған аудан бойынша жаңа Қорған дейміз, содан кейін жаңағы қақпалар түседі, пештің бұйымдары, сондай темірден жасалатын бұйымдардың бәрі осында кеп түседі. Тапсырысқа көп нәрсе жасалады, контейнер жасалады, тағы да осында ел не келіп тапсырады, жаңа каталогпен жұмыс дейміз. Дайын апарып қоя салатын қақпаларыңыз 60 мың теңгеден басталады да. Содан жоғары кете береді. Жұмыспен қамтудың жол картасы жобасы ауылдық жерлерде кәсіпкерлікпен айналысамын дегендерге мол мүмкіндік берді. Шапағатын кербұлақтықтарда көріп отыр. Биылдың өзінде бұл аймақта мемлекеттен бөлінген 2 миллиард 620 миллион теңге тиімді игерілуде. Роза Дүйсебаева, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы. Балқаш көлі демалушылар үшін ашық. Қазір аумақта 10-ға жуық демалыс орны туристерді қабылдай бастады. Былтыр өңірдің солтүстігіндегі Көк теңізге 27 мың адам барған. Биыл бұл сан 40 мыңға жетеді деп жоспарланып отыр. Шағыл құмысындегі демалыс орны туристер үшін таптырмайтын жағдай.
судан шығып, құмға жатып, жатын жайда демаласың. Бұл Балқаш көлі жағалауындағы ең ірісі. Күніне 200 туристі қабылдауға қауқарлы. Пандемияға орай келушілер арнайы алгоритммен орналастырылып жатыр. Орталық кіреберісінде медбике термометрлермен келушілердің дене қызуын тексереді. Әр 50-100 метр сайын антисептиктер қойылып, күн сайын дезинфекция жұмыстары жүргізіледі. Жылда бұл нысан 4-5 мың демалушыны қабылдайды екен. Биыл коронавирус кесірінен бұл көрсеткіш кем болары анық дейтін сан иесі. Жақсы. Енді ашылдық. Тегерлерге таза ұстау. Сондай. Арғарай енді. Маска, бас киім. Тазалық сақтау. Көктеңіз маңында туристерге 1,5 метр арақашықтықты сақтау талап етілген. Сондықтан көлеңкелік қалқалар да бір-бірінен 2 метр аралықта орналастырылды. Демалыс орындарында санитарлық талаптардың сақталуын арнайы мониторинг тобы бақылайды. Қайсы бірі ережеге сай келмесе, жұмысы тоқтатылады. Мониторинг барысында анықталған қателіктер болса, ескертулер беріледі, жойылғаннан кейін ашуға рұқсат беріледі. Демалыс аймақтарындағы санитайзерлардың, тепловизорлардың, бетпердемен перчаткалардың болуы шарт. Демалыс аймағы 100 адамнан артық демалушыларды қабылдайтын болса, медбике болу керек. Жалпы Балқаш жағалауында 17 демалыс орны бар. Дәл қазіргі таңда олардың 8-і ғана туристерді қабылдап жатыр. Өткен жылы көлге демалуға 27 мың адам келген. Биыл олардың саны 40 мыңға жетеді деп күтілуде. Балқаш көліне жылда еліміздің түкпір-түкпірімен алыс жақын шетелдерден демалушылар көп келетін. Былтыр туристерден 82 миллион теңге табыс түскен. Келушілердің көптігіне қарай су айдыны маңайы да қоқыс қалдыққа толары анық. Санитарлық талап қатарында бұл мәселе де бар. Яғни белдеуі күнделікті тазартылып отыруы керек. Тәртіпке бағынбаған демалыс орны басшыларына 20-дан 200 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл салынады. Балқаш көлінен 2 километр жерде қоқысқа арналған шұқыр қаздық, ол үлкен, бірақ та оның өзі де жетпей атыр, өйткені келушілердің демалушылардың саны көп. Өткен жылы 3 адам 3 демалыс аймағына айыппұл салынды. Айыппұл санының мөлшері 80 МРП-ға жетті. Жалпы Балқаштың туризмін дамытуда бірқатар іргелі істер атқарылуда. Өткен жылы су, жарық, кәріз жүйелерін тартуға 115 миллион теңге бөлінген. Жобалар қатарында автожолды жаңартуда бар. Бұл жұмыстардың аяқталу мерзімі биылға жоспарланды. Айта кетейік, туристер су айдынына теміржол бағытымен де барып қайта алады. Амина Құдайберген, Ерлан Азамбай, Жетісу арнасы, Сарқан ауданынан. Құрметті көрермен, бүгінге осы, мен өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамын. Аман болыңыздар.